Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Қайрат Айдашев. Тілшілер дайындаған жаңалықтармен таныс болыңыздар. Қаламызда мемлекеттік бағдарламамен салынған үйдің тұрғындары наразылық білдірді. Очень много плесени, как бы мы ее не убирали, она не убирается. Ну, ребенок постоянно, у нас маленький ребенок, он постоянно болеет. Облысымыздағы Новодолинка кентінің тұрғыны Ебран Газимиев жағдайы нашар, көп балалы анаға өз үйін сыйға тартты. Шахарымыз күл қоқыстың орталығына айналды. Цивилизованным подходом к тому, к решению этой проблемы, а не так, заехал, бросил и уехал. Қаламызда мемлекеттік бағдарламамен салынған үйдің тұрғындары наразылық білдірді. Айтуларынша, құрылыс жұмыстары өз деңгейінде жүргізілмеген 5 қабатты тұрғын үйлерде ақаулар байқала бастаған. Қабырғалары сөгіліп, жертөледегі су пәтерлерге дейін жеткен. Тақырыпты әріптесім тарқатсын. Бұл 5 қабатты тұрғын үй қолжетімді баспана 20-20 мемлекеттік бағдарламасымен бой көтерген еді. 65 тұрғыны бар үйдің бір жылға да жетпей пәтердің ішіндегі қабырғалары сөгіліп, сылықтары түсе бастапты. Ал жер төледен келетін судың кесірінен бүлдіршіндер аурудан көз ашпайтын сыңайлы. Наразылық білдіргендер қабырғасы құлағалы тұрған үйде тұрмақ түгілі кірудің өзі қорқынышты дейді. Үйлерінің апатты жағдайында тұрғанына алаңдаған 70 шақты шаңырақ баспана намыз көз алдымызда қирап барады деп ашынады. Жергілікті халық қанша оны өз күштерімен тазалауға тырысса да, мәселе түзелер емес. У нас ужасно очень сильно сыро дома, очень много плесени, как бы мы ее не убирали, она не убирается. Ну, ребенок постоянно, у нас маленький ребенок, он постоянно болеет. Басты мәселерінің бірі балаларымыз қыс бойы ауырып шықты. Ең бірінші байлық денсаулық дейді, сондықтан балаларымыз ауырмас үшін біз барша қолымыздан келген шараларды өткіздік, көрген жерлерді сыладық. Подвал залила сильно, и я на первом этаже живу. Вот, как бы холодно чувствуется, прям ванну детей не хочется пускать, туалет. Ал 5 қабатты тұрғын үй кешенінің құрылысымен айналысқан мердігер болса, тұрғындарға қажеттілікке өз қалталарынан қаржы шығаруды ұсынып отыр. Үйлерді апатты жағдайға жеткізгендер бар кінәні біліксіз мамандарға тағуда. Мамандар жоқ, квалифицированных жұмыстар жоқ. Неге десеңіз, оны оқытатын. Шықандай бізде училище де жоқ, не де жоқ дегендей. Бұрынғыдай производственный комбинат, ПТУ деген ондай жоқ. Бүгінде Қарағандыда сылағы түсіп, құлағалы тұрған үй көп, өкініштісі сол, апатты жағдайда деп танылған. Мемлекеттік бағдарлама аясында бой көтерген, солардың ішіндегі Атышулы Бесобаның орнына қайта тұрғызылған шапаға тұрғын үй кешені бар. Жақында тексеріс жүргізген Қарағанды облыстық сәулет құрылыс басқару департаменті әлі тұсау кесілмеген тұрғын үйдің құрылысына біраз оқулықты байқаған болатын. Выявлен также при строительстве жилого дома по улице Белинского, номер 1 и номер 2. Там также выданы предписания по данным нарушениям. Нарушение предписания не было исполнено, на основании чего также была назначена неплановая проверка, по результатам которой к административной ответственности привлечены участники строительства, непосредственно подрядная организация, привлечены к ответственности эксперт, осуществлявший технический надзор по данному объекту, и также к административной ответственности привлечены проектная организация за строительство с отклонением от утвержденной проектной документации. Ал құлаудың сәлі ағалдында тұрған үйдің азаматтары енді қайда барарында білмейді. Себебі сөйлей-сөйлей қадыры кеткендердің тоздырған табалдырықтары қалмады. Айман Сағатай, Айдын Жақан, Ерні Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал облысымыздағы Новодолинка кентінің тұрғыны Имран Газимиев жағдайы нашар, көп балалы анаға өз үйін сыйға тартты. Мейірімді азамат ата-анасынан мұраға қалған Чечнядағы 5 бөлмелі үйін өзі мүлдем танымайтын 7 баласы бар әйелге берген. Толығырақ Талғат Қалиұлының бейнематериалында. Имран Газимиев өмірінде үш үйді сыйлаған. 1950 жылдың басында баспанасыз жүрген ағасына Шағын Саран ауылындағы үйін беріп, өзі көршілерімен тұрыпты. Ал қазіргі кезде ақсақалдың екінші үйінде үлкен ұлы өмір сүруде. Ал 7 баласы бар әйелдің далада қаңғып жүргенін естіген Имран ата оған жақындарынан мұра ретінде қалған үшінші баспананы ойланбай ақ сыйға тартады. 80 жастағы қарияның басты ерлігі осы деп айтуға болады. Подарить этот дом, он, пауза была, он не мог понять, в чем я это сам. Вот я говорю,
Потом слышу, думал, прорвал связь, что ли. А потом он говорит, если это так, то это в истории нашей республики будет впервые. Угу. Вот, ты сделал шаг, вот первый, и стать из такого далекого края. Имран Ақсақал 80-нің сеңгіріне шыққан. Бүгінгі күні мал бағып, жемішіде көсірумен айналысады. Немерелермен өмірде өзі көрген тәжірибелерімен бөлісіп, оларды мықты азамат етіп тәрбиелеуді қолға алған. Сонымен қатар бос уақытында кітап оқуды жөн көреді. Өзге ұлттың өкілі болса да, қазақтың жазушы, ақындарының шығармаларын оқуды ұнататын жан екен. Ақсақалдың тіпті сүйікті ақыны да бар көрінеді. Ол Сәкен Сейфуллин. Конечно. Один правнуков еще нет. А внуков у меня три. Три внука, да? Четыре. Че я путаю? Четыре. Три у одного. Руслан, Беслан и Алихан. И у младшего сына. Имран Ақсақал таңғы бесте тұрып спортпен шұғылданып, кешке дейін үй шаруашылық жұмыстарымен айналысады. Ол кісінің арманы дені сау кезінде қаза болған ата-анасы туған туысқандарының басына барып құран бағыштау. Сонымен қатар жағдайын нашар азаматтарға қолынан келгенше көмегін көрсеткенін атап өтті. Талғат Қалиұлы, Ғабиден Құрышбеков, Ернұр Жомарт, бірінші қараған телеарнасы. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, көгілдір экраннан алыстамаңыздар. Жүргізушіге киім ұсынған Эмилио ерлер киім салоны. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль, сауда белгілерімен. Торговая марка Галвин представляет. Эконом-серия профиль Галтек 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60-й серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль «Галвин» 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета, профиль «Галвин» выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки Galvin и Galtec не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль Galvin. Морозостойкий, надежный, прочный. Шахарымыз күл-қоқыстың орталығына айналған. Қалалық мәслихаттың депутаттары Қарағандының көшелерін аралап, тұрғындардың тазалыққа қаншалықты мән беретіндігін анықтауға тырысты. Ал тұрғындар соңғы аялдамаларға жақын үйлердің ауласында жолаушы тасымалдаушы көліктер орналасқандығына наразылықтан туды. Мынау машина қоқыс тасуға Қарағанды вокзалының аумағына күніне қатарына бірнеше рет қатынайды. Тазалықты ысырып қойған жолаушылар айналаны қоқыс заттарға толтырып тастаған. Күздегі қар астында қалып қойған түрлі сусындардың шөлмектері, басқа да шашылған заттар жолаушылардың көп жүретіндігіне хабар беріп тұрғандай. Депутаттардың пікірінше, қала көшелерін жинау жүйесін түбірімен өзгерту қажет. Халық қалаулылары аудандық әкімшілік қызметкерлерімен бірге санитарлық тазалықтың қалайша жүріп жатқанын бақыламақ. Стараемся раз в день выезжать. У нас есть технический надзор, который. Күніне бір рет тексеруге шығуға тырысамыз. Қоқысты жинап тасуда бізде техникалық бақылау жасалынады. Қаншалықты жиналғандығы көрсетіліп, көлемі жазылады. Депутаттардың келесі сапары оңтүстік шығысқа ауысты. Бір қызым бір қызымнан сорақы дегендей, мұндағы жағдайда оңып тұрған жоқ. Гапиев көшесіндегі соңғы аялдаманың ауласын автопарктердің жүргізушілері автотұраққа айналдырып жіберген. Нам кажется, это остановка транспорта пассажирского не санкционирует. Біздің ойымызша бұл жердегі аялдама заңсыз тұрғызылған. Егер заңды болатын болса, арнайы белгі тұруы керек. Негізі аялдамалар үйлердің қасында терезенің тұсында орналаспауы қажет. Тұрғындардың шағымдануы дұрыс.
Халықтың айтуынша автобустар үнемі осы жерге тоқтайды. Негізінен түскі мезгілде көп болады. Жүргізушілер мен жолсеріктер маңайды ластап, тамақтарының қалдықтарын тастап кетеді. Жергілікті халық ауланың шашылып жататындығына шағымдануда. Посмотрите, сколько машин. Қараңыздар, қаншама көліктер. Қоғамдық көліктердің соңғай алдамасы. Бұл жақтағы терезені ашу мүмкін емес. Көктемде бұл жерден мүлдем жүре алмайсың. Жолаушылар қоқысты айналып өтіп жатады. Халық қалаулар бұл жағдай шешу үшін тиісті органдардың алдына мәселе қоятын жеткізді. Егер автобустар бұл жерге тоқтайтын болса, онда автопарк өздеріне лайықты алаң тұрғызу қажет. Сондай-ақ маңайдағы үйлер мен тұрғындарға кедергі келтірмеу керек. Депутаттар жолаушы тасымалдаушылардан қандай мекемелердің қызметкерлері екенін анықтады. Нужно тогда обратиться в Акимат, чтобы они дали разрешение для того, чтобы здесь организовать. Әкімшілікке шағым түсіру қажет. Мына жерге көлік тұрағының алаңын тұрғызуға рұқсат беру үшін. Автопарктер өз қаржысына салып алсын. Жүргізушілер мен жолсеріктері тамақтанатын ғимарат тұрғысын. Сонда бәрі заңды болады. Әйтпесе тамақ ішеді де қалғанын лақтырып тастап кетеді. Халық қалаулылар осылайша қала көшелерін аралап, келесі мәжілісте талқылауға келісті. Бұны тұрақты комиссия мүшелері қадағалауға алмақ. Жаңабек Нәріп, Қайрат Рашид, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облыстық ішкі істер департаментінің гарнизоны жазғы киім түріне ауысты. Ал ішкі істер басқармасының қызметкерлері жаңа құраммен жасақталды. Шара барысында 9 маман алғашқы офицерлік атақтарын алса, тағы 45-і еліміз үшін адал қызмет етуге ант қабылдады. Салтанатты шараға жиналғандар сапқа тұрып, көк туды желбіретті. Салтанатты шеруге жиналған облыстық гарнизон қызметкерлері жазғы киім түріне ауысты. Жиын әнұран шырқалып көк ту әкелінуден басталды. Полиция құрамына еніп ант қабылдаған жас мамандарды ішкі істер департаменті басшысы Мергенбай Жаппаров құттықтап, 9 адамға офицерлік атақтарын табыс етті. Бүгін өздеріңіз көріп тұрғандай, Қарағанды ішкі істер департаментінің гарнизоны разводы болды. Мұнда мына қысқы киімнен жазғы киімге ауысу туралы уставтың өзіміздің ішкі істер министрінің бұйрығымен осындай шара өткізіп отырмыз. Және екінші көріп тұрғандарыңыз біздің ішкі істер бөліміне жаңа қызметкерлер келді. Жаңа осы милицияның несіне ант қабылдады. Ішкі істер департаменті басшылығы салтанатты жиынға арнайы оркестрлік топты да шақыртыпты. Барша полиция қызметкерлері әнұранымызды қосыла шырқағанда кеуделеріне намыс пен патриоттық сезімдері байқалып тұр. Еліміздің бейбітшілігі үшін еңбек ететін тәртіп сақшылары елімде бұрандатқанда ұлттық абыройымыздың айбын асқақтайды. Отан алдында ант қабылдағандардың бірі Ардақ Қанағатова адал қызмет етуге дайын екенін жеткізді. Бүгін енді керемет деңгейде өтті. Бүгін бәріміз жас мамандар ант қабылдадық. Бұған жақсы дайындық болды. Жоғары деңгейде өткіздік деп ойлаймыз. Жас мамандардың атынан енді халыққа қызмет етуге даярмыз. Мықты шыдамдылық пен спортқа бейімділікті қажет ететін маман иелері адам құқығын қорғау мен бейбітшілікке жауапты жандар. Соның айғағы ретінде полиция қызметкерлері мен жылдам қимылдайтын арнайы жасақ тобы жиналғандарға жұдырықтасу түрлерімен қоса көлікпен қашқан бұзақыны құрықтау жолдарын көрсетті. Ішкі істер департаменті басшысы Мергенбай Жаппаров жас полицейлердің жұмысына талап қоя отырып сәттілік тіледі. Полицей кәсіпқой болу қажет, сондықтан ұдайы оқып өздеріңіздің рухани, мәдени танымдық және кәсіби деңгейлеріңізді арттырыңыздар. Сіздерді өмірлеріңізге маңызды сәттеріңізбен, Қазақстан полициясы қатарына қосылып, ант қабылдауларыңызбен, офицерлік шен алуларыңызбен шын жүректен құттықтаймын. Шын жүректен сәттілік, қажырлы еңбек етуге және заң өкілдері деген атақты абыроймен алып жүрулеріңізге шын тілектеспін. Жыл сайын артатын ішкі істер департаменті құрамы биылда жас полицейлермен толықты. Жаңа ішкі істер органдарының қызметкерлері еліміздің қауіпсіздігі мен тұрақтылығына өз үлестерін қосады деген сенімдеміз. Мақсат Бисенаев, Айдын Жақан, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымызды одан әрі жалғастырамыз. Қаламызда өзге ұлт өкілдерінің арасында дәстүрлі абай оқулары байқауы өтті. Жыл сайын өз жалғасын тауып келе жатқан шара биыл 11-ші рет ұйымдастырылып отыр. Байқауға 15 пен 21 жас аралығындағы көркемсөз оқу шеберлігі мен ән өнерін меңгерген өзге ұлт өкілдері қатысты. Басты мақсат абай шығармалары арқылы қатысушылардың сөздік қорын дамытып, мемлекеттік тілдің мәртебесін арттыру болып табылады.
Ұйымдастырушылардың сөзіне сүйенсек, сайыс бірнеше кезеңнен тұрғандықтан ақтық мәреге кіл жүйріктері іріктелініп алынған көрінеді. Байқау талаптар бойынша әр үміткер ұлы ақынның поэзия мен прозалық шығармаларынан алынған үзіндіні жатқа оқып, Абайдың бір әнін орындауы тиіс. Жеңімпаз деп танылған облыстық бәйгеге жолдама алып қаламыздың мәртебесін қорғайтын болады. Шараның өзге жылдардағы шарамен салыстырғандағы ерекшелігі бір ғана оқушы үш тапсырманы орындайды. Қара сөзін айтады, өлеңін оқиды, Абай жолы романынан үзінді оқиды және де ән орындайды. Абайдың әнін орындау керек. Сондықтан біз бұлды осы айдан бастап, айдың басынан бастап іріктеу турларын өткізіп, ең мықты деген, ең өнерлі деген, ең талапты деген 15 қатысушыны іріктеп алып, бүгінгі байқауды қалалық турын өткізген отырмыз. Ал Қарағандының 80 жылдығына орайластырылған шаралар өз жалғасын табуда. Кеше шаһарымыздың белсенді жастарының ұйымдастыруымен ретро-фестиваль өтті. Шараға студенттер, ата-аналар мен қаламыздың атақты жұлдыздары шақырылды. Толығырақ келесі материалда. Ретро-фестивальге қаламыздың жастары қатысты. Студенттер 50-60 жылғы сән үлгісінде киімдермен сахнаға шығып, сол кезеңнің хитке айналған әндерін орындады. Жастар, ата-аналар, құрметті қонақтар, әнші сазгер Марат Бекішевтің тұрғыластары көрермен ретінде қатысты. Ал жастар сағынышпен еске алатын бақытты сәттерін үлкендердің көз алдына келіп, жарқын жүздерін көргеніне дән риза. Тыңдармандар есте қалған ескі әндердің сазымен бірге тербеліп, көңілдерінде көңілді әуенді қайта жаңғыртты. Жасамыз көрермендер өздерінің жас кезіндегі ғажап әндерді ерекше ықыласпен тыңдады. Өткен жылдардағы ән мен биді сол заманның киімдерін жастар өздері ойлап тапқан. Бұндай ретро-фестиваль қаламызда бірінші рет өткізілді. Жаңабек Нарф, Ернұр Жомарт, бірінші Қараған телеарнасы. Кезекті спорт жаңалықтарына бере, еліміздегі құқық қорғау органдарының қызметкерлері арасында самбо күресінен чемпионат өткізілді. Республиканың әр аймақтарынан жиналған 27 команданың өкілдері жүлделі орындар үшін таласқа түсті. Дүбірлі дода жайлы Талғат Қалиұлы баяндайды. Турнир осымен үшінші рет ұйымдастырылып отыр. Байрақты бәсекенің жеңімпаздары Америка Құрама Штаттарында өтетін әлем біріншілігіне жолдама алады. Осыдан болар әрбір команда өзінің мықты деген спортшыларын әкелген. Дүбірлі доданың ашылу салтанатына облыс әкімінің орынбасары Бисенбай Жұмабеков пен облыстың бас тәртіп сақшысы Мергенбай Жаппар тіпті орынбасары Ардақ Ынтықбаевқа дейін қатысып спортшыларға жеңіс тіледі. Қарағанды қаласында міне 2 күн кешеден бастап Қазақстан Республикасының ішкі істер министрлігінің чемпионаты отыр самбо күресінен. Бұнда 27 команда келді, оның ішінде 17 команда облыстық ішкі істер департаментінен және 10 команда мына ішкі істер органдарының құрамалы командалары. Бүгін енді қармына финал болады, құдай қаласа мына жастар спорт көбісіне өтіп жатыр. Құқық қорғау органдарының қызметкерлері арасындағы жарысқа самбо мен кәсіби түрде айналысатын палуандар да қатысты. Олардың арасынан олимпиадада бағын сынаған Руслан Сейілхановты, қарағандылық мықтылар Олжас Шынкеев пен Нұржан Халилиндерді ерекше атап өтуге болады. Құдай қаласа ақш республикасында Қазақстан адамдары барады, сонда Алла қаласа 100 килограммда өнер көрсетеміз деген ой бар. Қазір бүгінгі жарыс құқық саласы органдарының ортасында жарыс болды. Қазақстан біріншілігі ЦСКА Динамо жарап күрескен финалда Сейілханов Руслан олимпиадаға күрескен қаншама жарыстарды ұтқан түйе балуан жақсы мықты бала. Тартысты өткен жарыста 2-1 қарағандылық алтыннан алқа тағынып облыс мерейін үстем қылды. 74 келіде Ерғана Шахатовқа қарсылас табылмаса, аса ауыр салмақта Халилиннің жауырынын ешкім жерге тигізе алмады. Енді жеңіске жеткен палуандар ел намысын әлемдік додаларда қорғамақ. Ішкі істер министрлігінің чемпионаты бұған 17 Қазақстан бойынша 17 ішкі істер департаментінің командасы қарсы отыр 8 салмақ бойынша. Бұл негізінен жолда өтетін ішкі істер министрлігінің чемпионаты. Осыдан жеңімпаз атанғандар амандық болса биыл күз айларында Америкада өтетін полицейлер арасында әлем чемпионатына барып еліміздің намысын қорғайды. Жүлделі орындарды иеленген палуандар арнайы сыйлықтармен марапатталып кубоктар табысталды. Талғат Қалиұлы, Ернұр Жомарт, бірінші Қараған телеарнасы. Арнамызға келіп түскен жаңалықтардың реті осындай болды. Егерде қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалдырмақпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықтар жүзген шағайын.